Исәнмісіз, турдан тур эфирда Татарстан хабарлары студияда Айгүл Бәдірдинова бүгін программада. Россиядағы бірінші биопластик заводы Татарстанда тізіләшек. 5 жылда 13 тапқыр түшкен сәуде әйләніші тағын нинди проектлар хисабына өстіріләшек. Татарстанлыларның Италиядағы іші хақында Ләйсән Сабирова. Мені көресіз бейді. Біз мұның астында. Қар яуа, қар астында біз. Керірлік түгіл. Анда чистарту үші юк. Қазанылар чистартылмаған юллардан зарлана. Қазан оранларынан Фейрусе Мәжитов ұлызды. Цирк кетті, әбулайшақ, циркашылар қолды. Бұқаты бұшылабыз, шынке бала 4 ел жүрді, анын экзамен вақытлағы жеткен еді. Не үшін Россиядегі бірден-бір Қазан циркі мәктәбін япқанлар? Мәселені Ойза Шаймардан текшірді. Этні жәбірләген үшін жазаға тарттылар. Бұл күшінің қатыны полицияға мәрежаға тетті. Хайванларыны жазалаған күшілеріні нинди жауаплылыққа тарта алалар. Руслан, студияны бөлішті. Татарстанда Россиядә беренче булып биопластик җитештерү заводы ачылырга мөмкин. Бу бүген бу хакта Италиядә билгеле булды. Монда президент Рөстәм Миңнеханов җитәкчелегендәге зур делегация эшли. Алар Миланда шундый проектлар төзүчеләр белән аралашты. Бу инвестиция проекты белән Таиф компанияләр төркеме кызыксына. Ләйсән Сабирова Пыялага яңа караш, авыл хуҗалыгы технологияләре һәм яңа кызыктыргыч тәкъдимнәр турында. Бу биопластик иң заманча пыяла әйләнә тире өчен зыянсыз су белән тәсир иткәч тулысынча таркала. Авыл хуҗалыгындагы табигый продуктлар тиз чири. Италия компаниясе шуннан оста файдаланып, моны сынагатка керткән. Инновацияне Рөстәм Миңнехановка Миланда тәкъдим иттеләр. Татарстан кырларында үскән шикәр шигендере һәм бәрәңгенең якын арада биохимия чималына әйләнүе бар, чөнки инновация технологияләр алардан биопластик җитештергә мөмкинлек бирә. Татарстанда тезләшәк завод Россиядә беренче булачак. Мондагы җитештерелгән биопластиктан алга таба инде уенчыклар һәм көнкүреш товарлары өчен завод кебек продукция җитештерергә мөмкин булачак. Бу проект белән Таиф компаниялар төркеме кызыксына. Бу хакта алар әле сентябрьдә үк Казанда белдергән иде. Таиф предприятиеләре илдә полимерлар җитештерү буенча беренче, зур сәнәгатьтә дә экология нигезләренә таянмакчылар. Без бу проектны җентекләп өйрәнәбез. Ул нефть химиясеннән аерылып тора. Биопластик җитештерүдә бактериялар катнаша. Анда беренче технология катнаша: нефть химиясе, химия һәм биохимия. Шуңа да бер үк вакытта белгечләрне дә әзерлибез. Бу проект Татарстан өчен чыннан да кызыклы. Ул өстәмә табыш алырга мөмкинлек бирәчәк. Италияның кичкенә күчермәсе Казанда барлыкка килергә мөмкин. Торак йортлар, мәктәп, кунакхана, спорт, сәүдә үзәкләреннән торган комплексның республика клиник хастаханәсе артында төзелү ихтималы карала. Татарстанга якын Сия машиналар җитештерү делегация Пирелинең инженеринг үзәгендә булды. Алар Түбән Кама нефтехимиклары белән эшли. Бу сәфәргә өмет зур, чөнки соңгы 5 елда сәүдә әйләнеше 13 тапкырга кимегән була. Быел гына бераз үсеш бар, ди президент. Италия бизнесы Татарстанда мәгезле эре төрлек симер турыннары тезергә, ич җитештерергә, турбо-технологиялар кулланып нефть калдыкларын үтилләштерү, арбалы техника өчен махсус җиһазлар чыгару мәйданнарын булдырырга уйлый. Безнең делегация Европадагы иң зур шәхси корпорация Медиасетның үтелү үзәгендә булды. Италия халкының яртысы диярлек аларны карый. Татарстан яңа гасыр каналы да колачлы. Татарлар яшәгән һәр илдә диярлек эшли ул. Чите яшәп милли үзенчәлекне саклау, җирле татарлар белән сүз шул хакта. Алар иремдә сабантуй оештыра, эшмәкәрләр корылтае, мәдәният көннәре уздыра. Саныгыз күп булмаса да, менә бергә-бергә монда бер-берегезгә ярдәм итеп, безнең телебезне, гореф-гадәтебезне, динебезне саклау өстендә эшлисез. Әлбәттә, бүгенге тормышта телне саклау бик авыр. Аңа карамастан, ул сезнең әниегез тел. Сез аны өйрәнергә тиеш, сез аны белергә тиеш. Иң актив татарларга президент рәхмәт хаты тапшырды. Ләйсән Сабирова, Андерсен Тальцев, Марат Хусейнов, Яңа Гасыр каналы, Италия. Түбән Кама районы ішкі ішләр идарәсендә яңа җитәкче әлеге вазифаны хәзер 39 яшьлек Владимир Витлугин башкарачак. Бүген министр Артем Хохорин аны шәхси составка тәкъдим итте. Түбән Кама ішкі ішләр идарәсендә кадрлар Илназ Пиркинның үз-үзенә кул салуынан соң алышынды. Яңа җитәкче Владимир Витлугин соңгы бер елда Баулыда полиция бүлеген җитәкләгән. Бу гарнизон да аңа чит түгел. 2016 елга кадәр ул Түбән Камада эшли.
Қозан қортытқынында башқалада 2 отна ішінде 1 ойлық норма қорияуған. Аны шестарты білгір алмайлар. Гәрше жиштырылмаған урам ишығаларындағы хәліні жауаплы ұйышмалар шылой деп аңлата. Сухмақта біз түбәді қор кіртілері ишығаларында ері тұрған түгіл. Бүгін біздің редакцияға шынды зор білен Қозанның үзәгі Вишневский урамынан шалтыраттылар. Фәрузе Мәжитова оларны да идара компаниясы вәкілдерінде тыңлады. Отлап ерілік түгіл, 90 ешлік Вағиз Маликов даруханаға да, кейбітке, ипиге да шуннан ері. Еғіліп, имген мәс үшін қойбір пенсионерлер хәтті ояк кеміне мақсус жойланма алып кейген. Мұна бұл капыцыларын қойдырды, штетсәні таймасы үшін. Урам яғында бұз, әйші қаллары ғымен ши стартылмай деп зорлана Вишневский урамы 53-ші үрті яшаушілер. Бұл біздің ұғылағой дом, аны білуші де ек. Оның ішінде біргіне подъез, ол тұлған қор білен, анда жеуде шығып болмайын да балар білен да шығып болмай. Әлігі үрті яшаушылар өзілерін кемсетілген деп саны үшін ке ешқына оларының ішіға алы шестартылмай. Қор шестарты машинасы бұ ішіға алдына кірсе де, қоршы үртіңіна шестартып, мұна шынан бұрылып шығып кете. Мұнды үйін көргенім екменім, именімі Достоевский, Вишневский, Бойничный бір дәч іштарылмай. Мұнысы Достоевский урамы 28-ші үрт. Түбәді бұз сөңгілері елтірай. Оста үйріге қорқыныш. Түбәдегі қор күртілерінің бейіклігі 20 сантиметрдан ортсағына коммуналь қызметкерлер оларыны іше. Ә ортмаса ол қорқыныш бұлып сон алмай екен. Қор шестартуға қойылған дәулет стандартларын юрист Айрат Рахматуллин биш бармағы көбік біле. Оңа коммуналь проблемалар бойынша шоқты еш мұражағат етелер. Тұртуарларда қор білен біз бұлырға тиеш түгіл. Коммерслужбалар аны қарарға тиеш, асфальт тап тақыр бұрға тиеш. Тақыр тротуарларға ирақ әлі. Қозанда ішіға алы шестартушыларға қытлық жейін үштейлер, әққорлы урақ үстінде іштен кетелер дейлер Вахитов районы идаря компаниясында. Шуңа да қойбір урамларыны шестартып үлгіре олмайлар. Әвешневский урамы 53-ші үрті яшаушыларға ішіға аларында тәртіп болашақ деп бәғді әйтелер. В данный момент производится уборка. Хазиронда махсус технику өтті. Ишек олдан жиыштырушы келіп жетмеді. Ол ишек олдан шестарты бітірешек біз. Пенсионерлер кибітке үйре тұрған бұл бұзлы сұқмақны шестарту Қозанның Горбат Зеленхоз идарасы үстінде. 10 күн ішінде 2 ойлық қор яуды жетішмей біздейлер. Ертеге мұнда да келіп жетерге уәгді берділәр. Фәрузе Мәжитова, Ринат Сафин, Яңағастар каналы. Қозанда цирк мәктәбі ябылған гүмбәзлі бинада ремонт бару сәбәпілі Роспотребнадзор балаларға шығырләнерге рұқсат етмей. Мәктәб директоры да отаналарда мұнан ризату үлшін ке ремонт балалар шығырләнген орында бар медиалар. Әмәктәбнің қойшан ашыл ашағын бір кімді айт алмай. Не ішін? Ойзат Шаймарданов репортажында. Сегіз яшық Замира қазір жанглер лауына бары үйіндегіне ясы цирк мәктәбінің ябылуынан ауыр кешірген. Біз жендіншіне декабрь келділер де, онда қызлар айттілер, яптылар, біз вақтыға бардық, онда айттілер, что цирк мәктәбіне яптылар, хэм біз еге бардық. Бұ енді 4 ел санала еді, а профессионально 3 ел. Әйе, біз бік қатып ұшылабыз, шенке бала 4 ел жүрді, анан экзамен вақытлағы жеткен еді. Ол экзаменнағыны қазір 6 елда мәктәбіне тамамлағаштың, біз нешенші елінің бітіргенге де, еткенге де, бір нәрсе де білмейбіз. Қозан цирк мәктәбінде 200 бала шығырленген қазір кім қойда шында баласын елте Майсулу Леронның да қызы шында үрген бұла. Қаушатта қалдық, нәседір әлі ұлапта шығармадық қой ертуін қал етмедік. Шұлы қуаққытта етірге керек цирк мәктәбін біргіне түгерек білен ұлыштыру мүмкін түгіл. Шүнкі цирк мәктәбі ұл акробатикада, ұл гимнастикада, ұл хореографияда. Қозан цирк мәктәбін 7 декабрда ябалар. Бұл халінің нешік болғанын бізге мәктәбінің санға жетекшісі Илдар Игумнов сөйледі. Маленько было прохладно. Бинада жылылықны сұңырақ бергенлер еді. Бір ата-ана Роспотребнадзорға зарланған алар келгенде енді жылы бар еді. Әмі тікшіре тұрғаш ремонт үші вақытында балалар шығыленерге тиеш түгіл деген қарарға келелер. Роспотребнадзор есі мәктәбіні ябу бойынша бүгін аңлатма бері алмады. Әмі цирк мәктәбі жетекшісі бұл қарар білен келешіп етмей. Школу, значит, закрылась неожиданно. Мектепні кінет яптылар, біз әлі біраз шығылене ала едік, шынки ішілер біздің манежда ішлемі біт, алар башқа бинада. Цирк мәктәбі Россияда бірден бір шундай мәктәп, қолған ұрылынарда ол студия бұлара қына ішлейм. Күрінгенше, қазіргі уақытта Қозан циркінде ремонт ішілері бара, қаманың қойшан түгелінен ешегін әліге бір кімді әйті алмай. Әгерше олдан қойылған сұрақлар бойынша, бүтін ремонт ішілері циркта яңа елға қадар бітерге тиеш. Демек, бүтін проблемада циркта ремонтның сұзылуында болып шығам. Начале декабря начали. Закончим до 25-го.
18 сентябрьда циркта эш барышын қорағанда Рустам Миниханов та өзінің ризасызлығын білдірген еді. Президент тизләнерге қоштасуынан соң ішшілер саны артты. Түзіклендіру үшін Татарстан бюджетінен 530 миллион сум ақша бөлінген болады. Қазір цирк мектебінің ашылу-ашылмауы түзішшілерге бәйлі. Ойзар Шаймарданов, Ольга Нестерова, Яңағыс арканалы. Оларның да жаны бар. Бүгін дәулет думасы хайуанларны жәбірләгән өчен жазаны күшәйтте. Төрмә срогы да штрафларды артты. Шулай туры килде. Нәкъ бүген Казанның Совет район суды 1000 сумлык акчаны йырткан өчен итен жәбірләгән кешегә карата хөкем карары чыгарды. Ул гаепле дип табылды. Мондый карарлар бик сирәк кабул ителә. Җинаятына күрә җәзасы нинди булачагын Руслан Хысынтинов ачыклады. Резонанслы хәл Глушко урамында урнашкан йортта килеп чыга исертке чимлекләр кулланып утырган иратның кулыннан 1000 сум акча төшеп китә. Моның белән май-май уйный башлый һәм ул бөтенләй йыртылып бетә. Ярсулы ират май-майны үтергән чыкыйный. Полиция хезмәткәрләренә бу вәхшилек турында гаепләнүченең аерылган хатыны хәбәр итә. Октябрьдә булган вакыйганы бүген Совет районы судына караган җәмәгать судьялары тикшерде. Ират үзенең хатасын тулысынча таный, ләкин кайчандыр дусты булган хайванны гына кайтарып булмый. Үзенең вәхши адымы өчен ул хәзер суд карары нигезендә 210 сәгать мәҗбүри эшкә тартылды. Соңгы елларда йорт хайваннарын җәберләү очраклары арткан. Дәүләт гаепләүчесе моның сәбәпләренә үз фаразларын әйтә. Соңгы вакытта мондый хәлләр бик еш була, әмма ләкин кешеләр полициягә мөрәҗәгать итмиләр, чөнки судка кадәр бу барып җитми иде. Әмма соңгы вакытта бу бик җәмгыять резонансы буларак судка кадәр Хайваннарны рәнҗетүгә барган каты бәгырьлеләр үз явызлыкларын хәтта видеога да төшерә. Узган ел Хабаровск шәһәрендә яшәүче Алина Орлова белән Алена Савченко вәхшилеген күреп күпләрнең шәше үрә торды дисәк тә була. Алар шәһәрдәге элеккеге крематория бинасында этләрне һәм мәчеләрне газаплап үтереп, бу күренешләр төшергән видеоны интернет челтәренә әле 19 һәм 21 яшьлек кызларның мондый вәхшилегеннән соң Россия буенча протест митинглары узды. Казан халкы да хайваннарны җәберләүчеләрне катгый җәзага тартырга кирәк дигән фикердә. Мое мнение, наверное, можно и жестче наказать. Тоже есть душа. Аның да бит жаны бар, акча түләп, мәҗбүри рәвештә генә эшләтүне дөрес дип санамыйм. Бүген ниһая дәүләт думасында хайваннарны җәберләүчеләргә карата закон проектын 3-нче укылышта кабул иттеләр. Хәзер аларны явызлар шәрәнҗетүчеләрне 3 елга кадәр ирегеннән мәхрүм итәргә һәм моңа өстәп 80 мең сум штраф түләтергә мөмкиннәр. 360 сәгать мәҗбүри эшләтү җәзасы да каралган. Руслан Хусендинов, Игорь Романов, Яңагыс каналы. Подвал тулы су, подъезд ишекләре бузланып, катып әсирлектә калалар проблемалар йортка капиталь ремонт ясагач башлана. Монда яшәүчеләр Заречи дәрәҗәсе компаниясенә мөрәҗәгать итүдән файда юк диләр. Бер елга 60лап гариза булса да чарасын күрүче табылмый. Хәзер фатир хуҗалары башкача эшләтә алмагач, хезмәт күрсәтүчеләрне судка биргән. Бу хакта Гүзәл Әлимова. Подвалга резин итексез төшә торган түгел, тездән су йырып йөриләр. Бу кадрларны йортта яшәүчеләр 2 декабрь көнне төшергән. Ягыз сезоны башланган саен шундый хәл икән. Октябрьдән майга кадәр вакыт-вакыт подвалны су баса. Көн саен су безнең подвалда бетмәячәк. Шуңа да йорт советы рәисе көн саен подвал тикшерә, су хәзер беткән. Менә шушы торбадан аска киткәндер диләр. Әмма баскан эзләрдә су күренә әле. Дымлы һава, сасы ис, подвалда чыдап булмый. Подвалдан жылы күтәрелә, ә урамнан салкын керә. Кышын подъезд ишеге бозланып ката дип бирде яшәүчеләр. Ишекне ача алмыйча, эшкә соңга калган чаклар да бар икән. Дөрес, бүген андый проблема юк, көн җылырак. Хатын-кызлар вообще нитә алмый, ача алмый. Без инде ирләр җа балта белән бераз кайрабыз, ятибез. Слесарлар да үзләренә эшне җиңеләйтә диләр. Нәрсә булса ясарга туры килсә, стаяктагы суны имештер подвалга гына агызалар икән. Нигә алар суны подвалга агызалар? Неужели аның бер агыза торган җире юк? Подъезд тәрәзәләре парлана, бизәкләр төшерелек, барсы да 2009 елдан соң капиталь ремонт ясагач башланган. Стаякларны гына ясадылар да, подвалда уже как бы ишке трубаларга шу стаякларны соединять итеп куйдылар и все. Роспотребнадзор, торак инспекциясе, коммуналь хуҗалык комитеты кайларга гына мөрәҗәгать итмиләр. Соңгы бер ел эчендә Заречи идарә компаниясенә гына да подвалдагы су һәм истән зорланып 57 тапкыр заявка биргәннәр. ГЖИ 3 мәртәбә комиссия создавать итте, ул комиссия килде, су подвалда бар. Предписание язды управляющий компанияга, ул предписание выполняться итмәде. Бүген 74-нче йортта яшәүчеләр судка килде, әмма җавап бирүче як юк. Утырышны күчерүне сораганнар. Заречи компаниясыннан аңлатма иштергә теләп, без шунда бардык. Суд состоялся сегодня.
Юрист камераға селеуден бош тартса да, қазір әлігі ерт бойынша барлық документлар әзірләне дәлелер кетіру үшін деп білдірді. Көресің, мұнда подвалыны кептірге түгіл, ә, ғайыпны өзлерінен түшірге жиналар. Біз бұл үшіне олға табыда яқтыртып барашақпыз. Гүзәл Әлімова, Әмир Залюшов, Яңағы Сыр каналы. Сіз Татарстан хабарлары тапшыруының тіп шығарылышын қарайсыз олдағы минутларда. Кімдер әліге қадар шәхәрге зұр қаршылықлар аша келе? Балалар келмеленер, оқи тұрған балалар құрыжуқларға ере алмайлар. Қозандағы юллар тұрышын, дексам дені өренді. Ауыларда қозымәлері күрлей. Бұрынғы юлаларыны қалық нешек сақылай? Гүлназғыне атып репортажында. Иртеге Мәскеуде ватан геройлары күні оңайынан тонтаналы шаралар өтешек. Батырларыны Россия президенті Владимир Путин білен ұшырашу күті. Бәйрәмге Татарстаннан да қунақлар шақырулы. Бұл Советлар Союзы герои Борис Кузнецов, хәм Россия Федерациясы герои Александр Супанинский. Оларды кеш білен Қазан темір юл вокзалынан ұзатып болдылар. Геройлар білен бірге Мәскеуге оларының туғанлары хәм медицина қызметкерлері де кетті. Татарстан районарында яңа йыл шауқымы бір-бір артлы тұрақ йыртлар, социаль объектларының қолданылышқа тапшырылуын урындарда бүлек болара қабыл ителер. Бүгін Алексеевск районының Лебедино ауылында да зур бәйрем, ғымырларын тузған тұрақта оздырған холық үр яңа фатырлы болды. Ошқыш алушылар шатлығын хабаршибез Нияз Рахманда ортақлашты. Нияз, сөз сіңа. Яңа йыл алдыннан үй туйлары бүгін Алексеевский районының Лебедин ауылында яшаучы 12 ғайлә үр яңа фатир ашкычлары алды. Шунсыз әйтергә кирәк, моңа кадәр олар авария хәлендә булган тузган торакта яши, тәрәзәдән җил үрә, стенада ярыклар, ә кышларын салкын, хәтта тинеп йоклый идек дип искә ала Римма Хөснетдинова. Мондай шартларда ул гаиләсе белән 27 йыл тора. Бәхеткә бу машгар алар тормышында хәзер артта кала. Бүген гаилә яшәү өчен барлык шартлары булган 42 квадрат метрлы 2 бүлмәле фатирга күчә. Бу исә зур бәхет дип әйтә Хөснетдинова. Никаких условий. Бернинди шартлар юк иде бит. Быелгы яңа ел безнең өчен икеләтә бәйрәм. Бүгін Лебедин ауылында яңа фатирға тағын 11 ғайлә ие болды. Яңа йыл алдыннан оларға ашқышларыны зурлап мәдәният йортында тапшырдылар. Софқа бастырылған 6 йыр Татарстан президенті қаршындағы тұрақ фонды ярдәме білән тұрмышқа ашырыла. Халық бик шат әлбетте, чөнки ауыл жерінде шундай бүтін оңай шарттарлы болған квартиралар юк иде. Бұл мүмкінлік тудыра халыққа келешекте дәмет белән карарга, ауылда яшәргә була, тұрақ орыннары яхшы, балаларына калдырырга да мүмкінлік бар. Быел исә республикада барлыгы 157 йорт төзелә, бу якынча 7000 фатир дигән сүз, шунысын әйтергә кирәк, әлеге йортларның 10-сы нәкъ менә Алексеевский районына туры килә. Йыртлар өсіп шыға инфраструктура жетішмей. Қазаның Салават көпірі микрорайонына автобус маршрутлары, тұқталыш, светофорлар, урам яқтыртқышлары керек. Мұны неше хәл итерге бүгін Қазан шәһәрі думысы сессиясында сөйлештілер. Мұнан тыш депутатлар йылларда қорқынышсызлық тәләпләрін арттыру һәм түзекләндіру мәселесіне де тоқталды. Дина Хисамединова материалы. Салават күпірінен шәһәргә илтүче бу төп юл. Асинов урамыннан ул Горький шоссесына чыга. Иртә кишен бердә хәрәкәт туктала диярлек. Микрорайон монда яшәүче халык саны белән бергә бөкеләр озынлыгы да үсә. Пробка була. Балалар тирмеләләр, оқи торган балалар кружокларга йөри алмыйлар. Бик тә авыр положениега калды юлларыбыз. Трассага чыгар юлда бөкедә торабыз. Вакыт әрәм. Микрорайонда тұрушылар автобуслар аз болудан да зарлана. Мұнда бірден бір 36-нчы маршрут йөри. Ишке укуга бүкеләр аркасында гына түгел, автобусқа кіріп булмау сәбәпле соңга калабыз диләр. Студент Савелий Агарев шундый хәлгә яшләгән. Автобус полностью битком. Автобуслар шыгрым тулы, кайсылары туктап та тормый, үтеп китә. Салават күпіріндегі қозаплы юллар проблемасы депутатларға да бары берешкен. Бұл мәселе бүгін шәһәр думысының 22-нче сессиясында көтерілді. Для нормализации. Икінші йылға Салават күпірінде Хибинский һәм Октаныш урамларын цикләндіру қаралған. Анда светофор орнаштырылашақ. Нурихан Фаттах урамында ТЭЦ тукталышына қадар автобус йөри башларға тиеш. 8 тукталышта урнаштырыла, барлығы бу эшләр өчен 160 миллион сум акча тотылачақ. Шәһәр юлларына 2017 йылда 6 миллиард сумнан артык акча бүленгән. Ремонтлау эшләреннән тыш бу сумма машина қалдыру урыннарын булдыруга да тотылырга тиеш. Шәһәрдә парковкалар һаман җитмей, киләсе елга 1811 урынга тагын 302 өстәләчәк. Моннан тыш юл йөрү хәрәкәтен куркынычсыз итү өстендә дә эш актив алып барыла.
Юлардағы қорқынышсыздық тәләпләре FIFA тарафынан айрышанық бейләне. Шоңа күрә келесі илға Қазанда өтешек дүния чемпионат алдынан біз барлық ішлеріні де башқарырбыз деп ұшанам. Футбол бойынша дүния чемпионаты барышында мақсус сұңғы милі тәләпләрі де орнаштырылашақ. Әліге алар қойсы юлларда болашағы халитлі. Қазанда автобус маршрутлары да яңартылырға тиеш. Динек Саймдинова, Александр Лабанов, Яңағы Зырканалы. Татарстан вузларында онлайн курслар ұйыштырға керек шетел студентларын жәлеп ету үшін қышқы һәм жәйгі мақсус оқулар қойшан өтешек. Бүгін Қазанда «Открытие талантов» 4-ші республика форумында нәшімді сұраулар көтерілді. Анда Россия һәм шетелдерден яшьләр жиылған. Шараға оларның фикірлерін тыңларға Татарстан мәғариф һәм фән министрі вазифаларын башқарушы Рафис Бірханов та келді. Диана Қазан қызы. Ол өз вақытында Қазан авиация университетін тәмамлай. Россия һәм шет илләрендә яшәп тәҗрибә жиған. Қабат туған шәһәренә әйләнеп қайта. Қазан білім бирү буенча иқтисади яктан һәм үсеш өчен иң қолай җирлек ди ул. Монда үз бизнесын да ашып җибәргән. Мин файдалы ризык өчен Қазанда вегетарианстар өчен кафе ачтым. Һәм Қазанда шундый кафелар бик әз. Алсу Бастабанда Қазанда білім алған, хәзер Түркияда яши, һәм андағы университетта эшли. Форумға тәжрибе уртаклашырға килгән, ул Түркиядәге оқулар барышы белән таныштырды. Біздің Бразилиядан, Канададан, Америкадан килгән студентларбыз болды. Қытайдан килделәр, Тайваннан киләләр еш кына. Студентлар киләләр, университетны күрәләр, университеттағы программалар белән дәген танышып китәләр, һәм кичкене генә без аларга менә материаллар бирәбез төрк теле өйрәнүе буенча. Форумда барлыгы 50-ге якын катнашучы, араларында Санкт-Петербург, Мәскәү, Кытай, Төркия, Канада һәм Америка вәкилләре чыгыш ясады. Аларны тыңлаганнан соң Татарстан мәгариф һәм фән министры вазифаларын башкаручы Рафис Бурханов түгәрәк өстәл янында тәкъдим ителгән фикерләрнең иң кызыклыларын киләчәктә гамәлгә кертүдә мөмкин булыр дип белдерде. Миләүшә Гарипова, Марат Зайдулин, Яңага Сыр каналы. Татарстан ауылларында қос өмәләре башланды. Бу елада ауылның бір кішісі де шитте қолмы диярлік. Үш тезірек һәм көңілірек үтсін үшін көмәкләшіп, өмәләр жиып ішлілер. Алабуға районында оны этномәдәни проект форматында өткәрділер. Әлмәт ауылында гүрләгән қос өмәсіндә хәбәршілер бізді қатнашты. Фәузия Тухватуллина ауылдашларын біріншілерден болып өмәгә шақырған. Қозлары быйыл онғына бош, әммә ярдәмсіз болмай. Бұл бит, нешек зор, нешек сейміз болып үшкен. Бұл бит, нәқ той күштен әші. Әлі үште туғанлар, күршілер, достылар бірсі де шетте қалмай, гармон жырлар білән уақыт тоғында тезірек өте. Еш қатнашабыз, қозымәлеріне келеріміз, бек яратып еріміз қозымызларына. Міне біз үші фольклор коллективі өлінде еріміз. Коллектив бек күшілі, бек бірден, бек тату, бек поддерживателер, ауыл кішісі бек әйбет. Бүтіні біз бірге әшілеміз, поселение білем бірге әшілеміз, Аллаға шекер, бітіні біз бірге. Нәшлай тіріп, қозмайларын салып, қимақ күнді менім әнім әйтәтіғаны е. Қызым, қимақ туғылаған ұй оратауыр. Үшләгіш тәмлетіп, шейлеп алырға да болан. Традиция бойынша үстелді қозмай өлем ойланған тәмлі қимақлар, әм тәбекмәкілер. Бек яратам ақылы. Ғымыр бойып шырдым, біз бек көп семьяға болдық. Біз беш бала болдық. Қозылар елқынған, бош аяқлар шкәртілгені шешмеге барыға уақыты сұқмақа әкірінгіне қоз қаурылары себілі. Шанулар бойынша әгер олар шешмеге қадыр жетсе, қозылар келесі елға көп болашақ. Хожалар сейін ала, қызметлері де, екмәкләрі де мұл болашақ. Алабуға телевизия сөйлен бірлікті Гүлназ Ғаниятова, Яңағы Сыр каналы. Әлігі сағатқа шынды яңалықлар еді, қысқа уақытлы рекламадан соң сіздің хауа тұрыштырында мәлімет кетті. Әмінсізім ләсау болашам, есені мен ешегіз. Мәскәуінің Никулин циркі тәғдім етә. Карина Артур Багдасаровларының яңа ел программасы. Планета Үніш. 29 декабрдан башлап, Қазанда. Татнефт аренада күтәбіз. 20-сіннен 30 декабрға қадар Кариев театрынан яңа ел күштенеші, яңа тамашалар. Уян Эдвардың ғажайып саяхаты спектакліні. Әм Қыш Бабай білен біргеліп, әкия дүниясына рәхим етігіз. В Белке распродажа европейской коллекции. Норковые шубы уникального качества из Германии и Греции со скидкой 50%. Белка, Татарстан 7. Ел сайын татар жырында жыршылар алмаша. Яңа номинациялар барлыққа килә. Алып барышылар. Барысы да яңадан башлана.
Олығыра Тотар жүрі фестивалінді кімнер нешік жүрлейсін келеп қора. 16 декабр. Пирамида. Ежедневные покупки. Долгожданные подарки. Оплата общественного транспорта. Скидки более чем у 300 компаний-партнеров. Кэшбэк с каждой покупки и повышенный процент на остаток. Дебетовая карта Акбарс Эволюшн. Заработанные деньги зарабатывают деньги. Иномарка по цене отечественной? Да, если это Datsun. В декабре с новогодней скидкой до 80 тысяч рублей. Звони в автоцентр Марка. 4-5-3-7. Остеопорозом страдает каждый второй человек старше 50 лет. Ваши кости становятся ломкими, хрупкими, а в результате перелом. Здоровый образ жизни и активное движение. И пятиразовое правильное питание и остеопороз можно предотвратить. Будьте в курсе и оставайтесь молодыми. Нужен новый автомобиль? Приходи, поторгуемся! Новогодняя скидка на Nissan 250 тысяч рублей, и это не предел. Звони в автоцентр Марка. 4-5-3-1. Сіз құрметлі телевизор қараушылар, эфирді қауатырышы шығарылышы. Яқынарығызны яңа ел бөлігі білен сейіндіресіңіз келсе, Восточный банкы елына 12% білен кредит тақдым еді. Сізіне Қозан шәхәрі Тожиғы Зәт 15, Пушкин 54, Хамзорге 11 ба адреслар бойынша көтелер. Для тех, кого ждут дома. Для тех, кто привык ждать. И всем, кто не ждет, а дарит радость близким. Новогодний кредит 12% от банка «Восточный». Хаотрашы шығарылышының иғанишесі жиылмалы жиқаз яцаушы Данил Мастер. Тез орада орзан бәйегі түрлі корпусы жиқаз сіздің үлчемнер бойынша. ДМ бел паролин әйтсегіз ош бүлмесіне 25% тошлама. Данил Мастер, Қозан шәрі бастайны ұрамы, 23-ші ерт, телефон 2-167-166. Яндекс погода мәғлиметі бойынша ертеге күн екін шығышта қор яуашақ. Температура минус 2 градусқа қадар көтерілі. Циклон тәсірінде республикамызда бұлытлы, дымлы һәм яуын шымлы һава торышы сақлана. Түн екін шығышта да қор бұраны көтере. Татарстанның түнеге әгірже Менделе Менделеевскеде күшлі қор яуашақ, плюс 1 градус. Жұма күні температура біраз түші яуын шымлерді болашақ. Мұндай һава торышы отына дәуамында сақлана. Әйіртеге түнеге күн батыш, орша, құқмара, болташта кешке таба температура көтерілі һәм яңғыр яуыр дейіп күтіле. Күніге күн батыш бұлғар, бұл шіпірелді температура көтерілі сәбәплі циклон яңғыр алып келе. Татарстанның зәк районары Шистай, Нұрлат, Ақсубайда біраз қор яуашақ. Температура плюс 2 градус. Күнебізні хава тұрышы түгіл, әкейіп күнебіз олады оқыл елері. Кейфлеріңіз әр шәк яқшы болсын. Шылай оқ сіздің иқтибарыңызға тағын бір файдалы мәғлімет. Иқтибар, Қозанда газ автомобиллері Луидор автоузегі ашылды. Газ автомобиллерін әлекігі бәйеден сатып алырға ашығыз. Қозан шахары ғашы құрамы 7-ші ер. Телефон 202-38-88. ГАЗ «Луидор» открыл новый автосалон. Успейте купить на выгодных условиях. 0% первоначальный взнос. Ваш ГАЗ на Гашека у нас. Автоцентр ГАЗ «Луидор» Казань. Улица Гашека, 7, Сибирский тракт, 59. 202-38-88. Яңа елға нәрсе бөлек итәргә белмейсезме? Кукмара сәүде маркасының заман шаха матур ашсу сауыт сабасы. Һәрбер идә алыштырғысыз бөлек булыр. Кукмара белән үзегезгә һәм якыннарыгызга бәйрәм ризыкларының онытылмаслык тәмен бүләк итәрсез. Яңа елны Кукмара белән каршылагыз. Кукмара металл сауыт саба заводы Россиядә кайып ясалган алюминий сауыт саба җитештерүчеләр арасында әйдәп баручы. Ассортиментта 400-дән артык товар бар. Йол һәм туризм өчен бизәкле катламлы сауыт саба һәм ипи пешерү формалары. Бүгін баш қалабыз Қозанда яңғыр яуашақ. Температура 4 градусқа қадар көтерілі. Күн яқтан орташа тезілікті жел. Атмосфера басымы тірікіміш бағанасының 757 мм тәшкіл ете. Хауаның шоғыштырмаш адымлылығы 92%. Жердің магнит қаратыныш. Шулай ақ сізіне ұтыбарыңызға тағын бір файдалы мәғлімет. Бакирова шифаханасы Татарстанда әйдеп барушы дауаланы орыны. Ол республикамызның шегінде һәм Россияда бик танылған. Ел сайын мұнда 17 мыңнан артық кіші сәлеметлігін нығыта. Шифалы үләннәр, ескерткіш яхшы климат, тәжірибәлі дауалаушылар һәм қонақшыл персонал сізге сәлеметлігізді нығытырға болышырлар.
Наконец-то я приехал в Бакирово. Райский уголок. Татарстанская Швейцария. Она слохнет. Питание чудо. Шведский стол. Комфортные переходы. Мацеста и грязи делают чудеса. Бакирово. Наш санаторий.